Алыстан алаш десе аттанамын, қазақты қазақ десе мақтанамын. Болғанда атам қазақ, шешем қазақ, мен неге қазақтықтан сақтанамын деп жырлаған көрнекті ағартушы, қоғам қайраткері, ақын, жазушы Міржақып Дулатұлының туғанына биыл 140 жыл. Міржақып Дулатовтың «Оян қазақ» жыр кітабы бірден қазақ елінің ұранына айналды. Сондай-ақ бұл жинақта ақынның өлең жырлары, әңгімелері топтастырылған. Тарихшы Вил Зайнулұлы Галиевтің «Ұлтты оятқан кітап» атты кітабында ағартушы өмірінің алғашқы кезеңі туралы әңгімеленіп, мұрағат материалдары, сирек басылымдар және мерзімдік жарияланым қайнар көзі болып, жаңаша зерттеулер жасалады. Кітап жан-жақты талданып, тың деректер келтірілген. Ал қазақ әйелінің ауыр тағдырын шынайы бейнелеген «Бақытсыз жамал» романы әдебиетіміздегі тұңғыш прозалық шығарма. Ақынның 6 томдық шығармалар жинағының 1-2 томына өлеңдер, әңгімелер, пьеса, роман, көсемсөз, зерттеу мақалалары енгізілген. Дулатова Гүлнәр Міржақыпқызы «Шындық шырағы» естелік эссе кітабында «Алтынның сынығы» тұлғаның қызы Гүлнәр апайдың әкесі туралы жазған естеліктері жұмбағы мол ақынның өмір белестері туралы оқырман ұғымын толықтырады.